Ақтөбеде темір жол қауіпті аймақ ошағына айналып отыр. Жыл басынан бері 1500-ға жуық адам шойын жолды кесіп өтпек болған. 3 адам пойыздың астына түсіп мерт болды. Жанармай стансаларда кезек әлі азаймай тұр. Жүргізушілер тәулік бойы газ күтумен уақытымыз кетіп жатыр дейді. Қысқа жол қауіпті. Себебі осы мезгілде жол апаты көп. Аймақ басшысы төтенше жағдайлар департаментінің мамандарын жинап шығып отырыс өткізді. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар студияда Салтанат Оңғар. Қазгидромет синоптиктері 14 қазанда Қазақстанның 14 өңірінде ауарайына байланысты дауылды ескерту жариялады. Мамандар ертең Астана тұрғындарын көлік жүргізу кезінде абай болуға шақырады. Себебі қалада көктайғақ күтіледі. Ақтөбе облысының шығысында, орталығында солтүстік шығыстан солтүстіктен жел соғады. Екпіні секундына 15-18 метрді құрайды күтіледі. Обширный антициклон. Облыс антициклонның ықпалында сондықтан алдағы үш күнде күн ашық болады деген болжам бар. Жауын шашынсыз. Оңтүстіктен шығысқа соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге дейін жетеді. Бейсенбі күні ғана жел күшейіп екпіні 20 метрді құрайды. Ертең түнде ауа температурасы -5-10 градус. Аязды көрсетсе күндіз 5-10 градус жылы болады. Жергілікті билік қазан айында газ тапшылығы болмайды деген болатын, бірақ әлі де газ құю бекеттерінде ұзын сонар кезек. Жүргізушілер сұйылтылған отын тамыз айынан бері қат дейді. Раушан Сейсенбаеваның репортажы. Демалыс күндері газ кезегіне тұрып жете алмаған жүргізушілер бүгін дүйсенбі түстен кейін оған қол жеткіздікте кез келген жанармай бекеттерінде газ жоқ, сондықтан таңертеңнен бері қала кезіп кеттік дейді кейбір көлік иелері. Екі жеті болды ғой жоқ. Ага, неше бұл сағат болды күткеніңізге? Ой, өзі жарты сағаттан артық тұрмыз. Қандай қиындықтар туындады жатыр? Енді бұл тегін газды білмеймін, ал несін болғандар. Өзімізден шығып атқан газ мынау. Саған қолымыз жеткізе алмаймыз. Бір күн бар, бір күн жоқ. Бір жарты сағат болды тұр. Енді постоянно өтіп қалада не алған, не зат екенін білмейміз осы. Бүкіл Қазақстан газдың ортасында тұрып очередь болып. Бәр жерде неде очередь, жаңа мен Малбазар жағынан деп айтып қоянда да очередь. Енді неліктен деп ойлайсыз? Білмеймін, бір өлі завод тоқтап отыр, бірдеңе деп отыр, Атыраудың заводы істемейді деп. Енді қайдан білейік, бастықтар білетін шығар. Осы келген жаңа сағаттай болып тұрған. Газ жоқ. Екі үш күннен бері менжемен жүріп жүрміз. Басқа не осы? Бәріміздің де пікіріміз сол ғой. Қандай қиындықтар туындатып отыр енді сіздерге? Енді бізді құрымтауда жоқ газ. Неше күннен бері мінекі. Ақтөбеге келдік, бұл очередь 3-4 сағат не. Енді үйімізге қайта алмай жүрміз. Демалыс күндері қаладағы жанармай бекеттерінде ұзын сонар кезек болды. Жергілікті билік айдың басында сұйытылған отын қоры жеткілікті болады. Жаздағы жағдай қайталанбайды деп уәде берген болатын. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі ағымдағы жылдың қазан айына Ақтөбе облысы үшін 11388 тонна газ бөлді. 1 қазан күні жергілікті газ процессинг компания зауытынан 190 тонна газ жеткізілді. Сондай-ақ бүгін жергілікті зауыттардан тағы да 330 тонна газ жеткізу жоспарлануда. Қазан айына энергетика министрлігі облыс үшін 11000 тоннадан астам сұйытылған отын бөлген еді. СМПСИ Ақтөбемұнайгаз акционерлік қоғамы 30 вагон газ жеткізді. Жергілікті зауыттарда 500000 тоннадан астам газ берген екен, бірақ мұның өзі сұранысты қамтамасыз ете алмай отыр. Раушан Сейсенбаева, Влад Рагушев, тәулік. Биыл Ақтөбеде үш адам пойыздың астына түскен, екеуі ажал құшса, бір адам мүгедек болып қалды. Себебі де әртүрлі, дейді желілік полицейлер. Құлаққап тағып алып музыка тыңдап келе жатқан жасөспірім жүйткіп келе жатқан пойыздың дыбысын естімепті. Өкінішке қарай бала ауруханада көз жұмды. Ал бір адам суицид жасаған. Полицейлердің айтудан кемі жоқ, алайда нәтиже көңіл көншітпейді. Репортажға назар аударамыз.
әлеуметтік желіге тараған мына оқиға дүйім жұртты дүр сілкіндірді. Кадрде құлаққап тағып алған жасөспірім шойын жолды кесіп өтпек болған. Баланы байқаған машинист үзбестен сигнал береді, алайда бала бір селт еткен жоқ. Себебі музыка тыңдаған. Мұндай жағдай Ақтөбеде бірнеше рет болды. Биыл үш адамды пойыз қақты. Біреуі суицид болса, екі қала тұрғыны абайсыздан ажал құшты. Полицейлердің айтудан кемі жоқ, алайда нәтиже көңіл көншітпейді. Пойыз деген темір жол аса қауіпті аймақ дейді ғой. Пойыз деген автокөлік сияқты емес, ол жедел тоқтауға орайда мүмкіндік жоқ. Ол қаншама жүкпенен, қаншама вагонмен келе жатқандықтан, ол мысалға 500-600 метрге дейін ол тоқтауға мүмкіншілік жоқ. Сол себепті ол өзінің дабылын қосады, арайда дабылды жаңағыдай құлақ қап киіп алады, дабылды естімейді. Сондай себептерден орын алып отырады. Теміржол вокзалында тәртіп қатаң, нысандағы бөлімшеде жедел уәкіл криминалист, патрульдік полиция қызметкерлері қызмет етеді. Жан-жақтан келіп кететін қонақтар мен тұрғындардың тыныштығын күзетіп жүрген желілік полиция бөліміндегі тәртіп сақшылары үнемі осы маңда. Әйтсе де пойызда ұялы телефон, ақша ұрлығы сынды қылмыстар дамылдар емес. Пойызға өзімен бірге пышақ, кастет сынды суық қару алып өтпек болатындар көбейген. Дені жастар. Желілік полиция бөлімі қызметкері бізде темір жолы бойында қызмет атқаратын болғандықтан бізде темір жол вокзалында, әуежайда және жолаушылар пойыздарын жетелеу. Сол жерде қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету болып табылады. Яғни темір жол бойы, перрон, вокзал, яғни жолаушылар пойызы бәрі қоғамдық орын болып саналады. Қоғамдық орында қоғамдық тәртіпті сақтау, қоғамдық тәртіпті бұзған жолаушылар, тұрғындар әкімшілік кодекске сай жауапкершілікке тартылатын болады. Осы маңда жалпы қылмыстың қай түрі көбірек кездеседі? Қылмыстың қазіргі таңда жерде мына теміржол вокзалында қарап тексеру құрылғысы орын алған. Сол бойынша біздерде қазіргі таңда кіреберісте шыға берісінде де бар. Сол бойынша қазіргі таңда бізде суық қару тасымалдау, яғни кастет, пышақ деген сол көп орын алып отыр. Желілік полиция бөлімінің жыл басынан бері санайтын болсақ 80-ден астам қылмыстық құқық бұзушылық анықталды. Оның 8-і кәмелеттік жасқа толмағандардың тасымалдауымен орын алып отыр. Ол бойынша енді күнделікті видео роликтер түсіру арқылы, осылай бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа түсіндіру жұмыстар жүргізілуде. Алайда қылмыстық құқық бұзушылық әлі анықталуы тоқталмайды. Теміржол вокзалында дамыл жоқ. Тәулік ішінде бұл жермен 24 пойыз өтеді. Үшеуі халықаралық. Жолаушылар ағымы 3000-ға барады. Сондықтан бақылауда мықты болуы тиіс. Жолаушылар мен тұрғындардың қауіпсіздігі басты назарда. Жанар Датқызы, Алтынбек Даутов, Тәулік. Ақтөбе облысында күзгі ағаш отырғызу науқаны басталды. Шаһар маңындағы Есет Батыр тұрғындар алабын талдары қаз қатар тізілген тоғайға айналдырамыз деп отыр жергілікті билік. Жоспарға сай бұл аумаққа 2000-нан астам жасыл желек отырғызылмақ. Бұл жұмыстар қар түскенге дейін жалғасады. Ал тұрғындарды қалада құрылысы аяқталмаған жолдардың жағдайы алаңдатып отыр. Ақтөбеліктердің айтуынша бұған күннің суытуы себеп. Я сам на мопеде катался и нет. Самокат теуіп келе жатып, шыңқырға шалынып қалған едім. Хорошо, спасибо всем дорожникам. Жақсы жол жөндеушілерге рахмет айтам. Өте жақсы, мен ризамын. Вообще. Жолдар өте нашар. Қысқы жол қауіпті, себебі осы мезгілде жол апаты көп, ал қысқы жолдардың қар мен мұздан уақытылы тазаланып тұруы жолаушы қауіпсіздігінің бір кепілі. Аймақ басшысы төтенше жағдайлар департаментінің мамандарын жинап, шұғыл отырыс өткізді. Құтқарушыларға қауіпсіздік шараларын пысықтауды тапсырды. Төтенше жағдайға тап болған тұрғындар 112 нөмірімен 109 ахуалдық орталығына хабарласа алады. Тілшіміз тарқатады. Қазгидрометтің болжамына сәйкес 14 қазанға дейін ауа райы жауын шашынды болып, арты қарға ұласады. Осыған байланысты өңір әкімі төтенше жағдайлар бойынша штаб отырысын өткізді. Отырыс барысында қыста республикалық жолдарда көліктердің тұрып қалуы мәселесіне басы назар аудару керектігі айтылды. Сонымен қатар ауа райы күрт нашарлағанда елді мекендерде электр қуатының авариялық ажырауы да тілге тиек етілді. Көрдім. Жалпы жыл бойы осыған наразы болып отқан, соның ішінде тек қана қыста емес, көктемде де көрдік. Ақтөбе, Хромтау, Қарабұтақ, ары қарай Қостанай жаққа дер кезде қызмет көрсетті. Қажетті техникамен айтылған. Мердігер бола ма, сұраусыз деп болады. Содан кейін жол жабу мәселесі, ашу мәселесі бәріміз ақылдасып шешетін боламыз. Сіздер өздеріңіз шешесіздер, соңында бәріміз жүреміз. Бұлтыр сіздердің кесірлерін осы мыңдаған адам жолда қалып қалды. Ардан Амұратұлы,
Осыған байланысты өздеріңізді шұғыл түрде ұйымдастыру мәселесі, қауіпсіздік мәселесі және дер кезде бізге жағдайға байланысты ұсыныстар енгізу тез арада қабылданды. Республикалық және облыстық маңызы бар трассаларда қар құрсауында қалған азаматтарға көмек көрсету үшін 129 жылыту пункті дайын. Оның ішінде Самара-Шымкент тасжолының бойында 46 жылыту пункті, сондай-ақ қысқы кезеңге жұмыс істейтін 3 трассалық медициналық құтқару пункті дайын. Табиғи өртке қарсы жедел әрекет ету алгоритмі қайта қаралды. Төтенше жағдайлар департаменті бастығының айтуынша, облыс аумағында өрттің қауіпті кезеңі әлі де сақталған. Айта кетсек, облыс аумағында 84 дала алқабының өртенуі және 7 орман өрті тіркелген. Баршаңызды ескертемін. Барлық шағымдарды 109 арқылы жеткізу. Егер шағымдар болса, бірінші басшылар өздерін жауап береді. Мәселе болды ма, дер кезде жою. Барлық күштерін жұмылдыру керек. Жылыту маусымы кезеңде төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері 15 қыркүйек пен 15 қазанға дейін әлеуетті осал топтағы үйлерді екінші рет аралауда. Бірінші кезеңде анықталған кемшіліктер, бұзушылықтар қаралып, нұсқаулар берілді. Еске салсақ, бірінші кезеңде 5 шағатын үйлерде көміртектегі тотаға датчиктер орнатылған еді. Назма Есболсынова, Тәулік. Ақтөбеде тұмауға қарсы вакцинациялау науқаны жалғасып жатыр. Елімізде күні бүгінге дейін 769 мың адам екпе алған. Бұл шара 15 қарашаға дейін жалғасады. Екпені денсаулық жағдайына байланысты осал топқа жататын азаматтар алады. Олардың арасында диспансерлік есепте тұрған балалар, атана қамқорлығынсыз қалған бүлдіршіндер мен қарттар үйінің қариялары бар. Ақтөбеде тұмау өршіп тұр. Жедел жәрдем қызметіне түскен шақыртулардың дені респираторлы вирусты инфекциясына қатысты. Мамандар биыл тұмаудың Мичиган, Сингапур типтері тарағанын айтып, дабыл қағуда. Ал вирустан қорғанудың ең тиімді жолы вакцинация. Аурудың эпидемиялық маусымы сәуір айына дейін жалғасса, екпе осы уақыт аралығында ағзаны тұмаудан қорғауға қауқарлы. Ақтөбе облысына биыл гриппке қарсы 35 мың доза вакцина алынды. Тұмауға қарсы екпе аласыз ба деген сұраққа ақтөбеліктер жауабы мынадай. Алдым, жақындаған алдым. Жақындаған алдым. Жыл сайын алып тұрам. Нәтижесі қалай? Жақсы. Не ауыртады, бірақ көп қайталамайды. Тұмауға шалдыққан кезде жеңіл өтеді? Жеңіл өтеді. Мен алып келетін, қазір 65 деймін, өткенде алдым бәрін сезім бар. Адамдар ойлап тапса, вакцина алып жатса көмектеседі деген ойдамын. Ойланбаппын ол жағдай. Ауыр жүрген жоқпын. А негізі гриптен қалай сақтанасыз? Кештеңе. Жылы киініп? Жоқ, мұздай суға түсу керек, су өзі ауырмайсыздар. Тұмауға қарсы екпе алу үшін тұрғылықты жері бойынша емханаға жүгіну қажет. Тегін вакцинацияны балалар, жүкті әйелдер, медицина қызметкерлері және әлеуметтік мекемелердің қызметкерлері алады. Назма Есболсынова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде көпқабатты үйлерге жылу 10 қазанда берілді. Бұл шамамен 1500-ға жуық үй шаһарымыздағы әлеуметтік нысандардың 100% жылуға қосылды. Берілді. Жылы. Кешеден бастап беріп бізді. Үйде тұрасың ба әлде? Мен жерде тұрамын, тағы да үйім бар, сол үйде де этажный үйде. Жылу берілді, иә, жақсы. Берілді. Жылыма үйіңіз қазір? Жоқ, біздің өздігі не? Жер үйде тұрамын. Жылыма үйіңіз қазір? Жылы. Нет тепла, нету. Үйде ешқандай жылу жоқ. Біз трансэнерго мамандарын шақырған едік, келіп қарады, тексерді. Дегенмен ешқандай нәтиже жоқ. Үйде қалың киімдермен жүрміз. Үйіміз салқын, жылу жоқ. Ұйықтар кезде де қалың киініп жатамыз. Қайырымдылық жасау өзгелікті іс. Өңірімізде дәулетті азаматтар қайырымдылық шараларға ұйытқы болу арқылы әлеуметтік осал топтағыларға қол ұшын созуда. Мәселен, азық түлік себеті қоры кәсіпкерлермен келісім шартқа отырып мұқтаж балаларды қысқа дайындауда. Толығырақ Қарлығаш Шаумытованың бейне материалында. Ақтөбеде мұқтаж жандарға қол ұшын созып келе жатқан ұйымдар бар. Солардың бірі азық түлік қоржыны қоғамдық қоры. Аталмыш ұйым жыл сайын жетім жесір, көп балалы және қиын жағдайға тап болған отбасыларға қайырымдылық жасайды. Демеушілер де жоқ емес. Мәселен, қаладағы киім кешек салондарының бірі қорға су жаңа сәнді киім кешек беруге ниет білдірген. Келісім шартқа сай 2027 жылға дейін киімдер беріліп отырмақ.
маусымдық киім кешекпен қоса спорттық костюмдер жүзуге арналған киімдер де бар. Көмектің мұндай түрін көп алатын аймақтар арасында Ақтөбе көш бастап тұр. Алғашқы партияның өзінде қаламызға 10 мыңға жуық киім жіберілген. 9701 санымен киімдерді қабылдап, 111 коробканы қабылдап, бірінші отгрузканы уже жасадық. 1500 единиц заттарды салып, балдардың, кішкентай балдардың 5 жастан 16 жасқа дейін Аяла бала үйіне, директорге Гүлбарша Шарапиевна бізден кеше қабылдады. Енді осы аптада тағы да жұмыстарымызды жасаймыз. Үміт балала үйіне, сосын спорт мекендеріне, мұқташ отбасыларға таратуымыз тегін ретінде сонда уже жұмыстарымызды өткізіп жатырмыз. Серіктестікпен арада келісім шарт бар. Келісім шарт бұзылған жағдайда қарсы тарап 1 миллион теңге көлемінде айыппұл төлейді. Қайырымдылыққа бағытталған киім кешекті қор өкілдеріне алуға болмайды, тек әлеуметтік осал топтағылар ғана беріледі. Материальный договор деген понятие бар. Егер де мұқташ отбасылар тегін ретінде беріп атқан қайырымдылықтан заттарды сататын болатын болса, 1 миллион штрафқа уже салынатын болады. Осы ретінде любой даже на госучреждение мен КГУ-лар біз қазір меморандум, договор, бүкіл заттарды, құжаттарды дайындап жатырмыз. Ар именно госучреждениеден ответственный адамды, белгілі адамды бізге уже белгіліп қойды. Сол байланысты 24 сағаттың ішінде отырамыз күні-түні. Бұлар бізге полный отчет беретін болады. Қор басшысының айтуынша, алғашқы партия Аяла балалар үйіне жөнелтілген. Келесі кезекте Үміт балалар үйі бар. Мұндағы сәбилерге 500 киім, кризис орталығына 1000 киім мен қаламыздағы 36 мектеп пен спорт мектептеріндегі осал топқа киім-кешек жеткізілмек. Қазақстан азаматтығын алатындарға қазақ тілін білу міндеттеледі. Ғылым және жоғары білім министрлігі Қазақстан Республикасының азаматтығын алуға қатысты жаңа талаптарды бекітті деп хабарлайды Ел.кз. Қазақстан Республикасының азаматтығын қабылдау немесе азаматтығын қалпына келтіру кезінде қарапайым деңгейде мемлекеттік тілді кемінде 36 балл, Қазақстан Республикасының конституциясының негіздерін кемінде 9 балл, сонымен қатар Қазақстан тарихын кемінде 15 балл білу көлемі бекітілсін делінген құжатта. Бұйрық 12 қазаннан бастап күшіне енеді. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Семейде қоқыстан табылған нәресте шетінеп кетті. Тергеу басталды деп хабарлайды Тенгринюз.кз. Абай облысының балалар құқықтарын қорғау жөніндегі облыстық уәкілі Елзира Жүнісова семейде қоқыс жәшігінен табылған сәбиге қатысты пікір білдірді. Нәресте 13 қазанда сағат 19:40 шетінеп кетті. Ол облыстық перинаталдық орталықтың жансақтау бөлімінде жатты. Денесінің 80% күйік алған. Жағдайға қатысты сотқа дейінгі тексеру басталды, деді Жүнісова. Еске салсақ, 13 қазанда қоқыс контейнерінен денесін күйік шалған сәби табылған болатын. Бұл факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып, іс Абай облысының прокуратурасының арнайы бақылауына алынды, деп хабарлады облыстық прокуратура. Шахтинскте сарбаз өзіне қол салды. Қарағанды облысы Шахтинск қаласында орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 65-05 әскери бөлімінің келісім шарт бойынша сарбазының мәйіті табылды, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Алдын ала болжамға сай ол өз-өзіне қол салған. Мәйіт жұмыстан тыс уақытта тұрғылықты жеріндегі пәтерден табылды. Аталған фактіге байланысты қылмыстық іс қозғалды. Себептері мен мән-жайы анықталып жатыр, деп мәлімдеді Ұлттық Ұлан. Талғар қаласын Ұлттық Ұлан сарбаздары күзетеді. Қоғамдық тәртіпті сақтау үшін Талғарға Ішкі істер министрлігі Ұлттық Ұлан әскери бөлімінің жеке құрамы жеткізілді, деп хабарлайды Ел.кз. 13 қазанда Ішкі істер министрлігі Ұлттық Ұланның баспасөз қызметі Талғар бақылауда екенін хабарлады. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету және қоғамдық тәртіпті сақтау мақсатында азаматтардан жүргізіліп жатқан іс-шараларға түсіністікпен қарауды сұраймыз, делінген хабарламада. Еске салайық, бұған дейін Талғарда жаппай төбелес болып, салдарынан 16 жастағы жасөспірім көз жұмған еді. Кейіннен жағдайдың мән-жайы анықталды. Жанжал жасөспірімнің отбасы жұмыс істейтін дүкенде басталған. Туыстарының айтуынша, сауда нүктесіне келген адам сыра алып ақшасын төлеуден бас тартқан. Осыдан кейін төбелес басталған. Прокуратура 7 күдікті қамауға алынғанын хабарлады, ал 12 қазанда марқұм болған жасөспірімнің үйі өртеніп кетті.
Қазақстанда ойын мекемелерінің жұмысына қатысты жаңа ережелер бекітілді. Бұйрыққа сәйкес жаңартылған нормалар мен құмар ойындар мен бас тігуді ұйымдастырмайды. Бас тігулерді қабылдау тәртібінде реттейді деп хабарлайды Гелкезет. Бұйрық бойынша құмар ойындары ұйымдастырушылар, соның ішінде казинолар мен ойын автоматтары, залдары ішкі ережелері әзірлеп бекітуге міндетті. Бұл ережелер бекітілген үлгілік ережелерге сәйкес келуі керек және ойын мекемелерінде көзге көрінетін жерлерге олардың интернет ресурстарының басты беттерінде орналастырылуы қажет. Жаңа ережелердің басты талаптарының бірі құмар ойындарға қатысушыларды міндетті түрде сәйкестендіру. Бұл процесс ойыншының жеке басының куәландыратын құжат немесе цифрлық құжаттар сервисі арқылы жүзеге асырылады. Барлық мәлімет қағаз немесе электронды форматтағы тіркеу формасына енгізіледі. Онда ойыншының тегі, аты, әкесінің аты, азаматтығы, РСН, туған күні, қызмет түрі, байланыс нөмірі және банк шотының деректері көрсетіледі. Сәйкестендіру мүмкін болмаған жағдайда ойыншыға себептер жойылғанға дейін ойынға қатысуға рұқсат берілмейді. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Рахымжан Қошқарбаев Рейхстагқа жеңіс туын тіккен жалғыз қазақ, тарихи ерлігін небәрі 21 жасында жасаған батырдың дүниеге келгеніне биыл 100 жыл толып отыр. Бүгін қаламызда халықаралық Бейжин Central Asia by Endrive жобасы бойынша 10-ші класс оқушыларына арналған іріктеу конкурсы өтті. Жоба әлеуметтік көшбасшылықты үйрететін тың жобаларды жүзеге асыруға бағытталған. Қызда үйіңізде жылу болу үшін құбырларыңызды жазда дайындаңыздар. Магистральдығы және квартал ішілік жылу жүйелерін жөндеу және қайта жарақтандыру жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Бірақ жылуды үйіңізге кіргізу үшін ол қосылуға дайын болуы қажет. Тұрғын үй қатынастары жөндегі заңға сәйкес жалпы инженерлік желілер мен құрал жабдықтар тұрғындардың ортақ үлестік меншіктерінде болып табылады. Олардың қазіргі жағдайлары тек сіздерге ғана байланысты. Ал сіздің үйіңіз қысқа аяздарға дайын ба? Асығыңыздар, қызда жыл жүрді өткізейік. Таңғы асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асхана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көлікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уәлиханов көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Бізбен бірге қарсы алыңыз. Қыркүйек айынан бастап бізде жаңалық көп. Жаңа таң дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері. Новое утро сейсенбі мен бейсенбіде. Біз сіздерді таңғы сағат 7:30-да Рика телеарнасында күтеміз. Әрбір аялап атқан жаңа таң біздің дәл сол күнгі бақытты өміріміздің бастауы болсын. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Рейхстагқа жеңіс туын тіккен қазақ биыл халық қаһарманының туғанына 100 жыл. Рахымжан Қошқарбаев 1945 жылдың сәуір айында Берлин түбіндегі соғыстың ең сұрапыл шайқасына қатысады. Батальон командирі Рейхстагқа ту тігуге аттанатын алғашқы топты басқаруды Қошқарбаевқа жүктейді. Бұл өліммен тең тапсырма еді. Қарша борап тұрған оқ пен оттың ортасынан еңбектеп өткен екеу 300 метр жерде тұрған Рейхстагқа 7 сағат бойы жүріп барады. Ғимараттың қабырғасына қызыл жалауды тігеді. Қаһарманның ерлігі жайлы ақтөбеліктердің пікірін біліп көрейік. Я знаю, да, это же герой Советского Союза. Рахымжан Қошқарбаев біздің батырымыз, ол туралы білемін. Әрине, мектеп оқушыларда білген дұрыс деп ойлаймын. Соғыста ерлік көрсеткен батырлардың бірі. Нынешнее поколение должно знать. Жастар білуі керек. Не болды, не болады. Бұл біздің тарихымыз ғой.
Рахымжан Кошқарбаев қызыл ту бірінші дәрежелі отан соғысы ордендермен көптеген медальдармен марапатталған. Тәуелсіздік алғаннан кейін 99 жылы мамырдың 7-сінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығы бойынша Рахымжан Кошқарбаевқа халық қаһарманы атағы берілді. Халық қаһарманы Рахымжан Кошқарбаев 1988 жылы 10 тамызда Алматы қаласында қайтыс болды. Рейхстагты алуда көрсеткен ерлігі мен батылдығы үшін Рахымжан Кошқарбаевқа Нұрсұлтан қаласында ескерткіш орнатылды. Бүгін қаламызда халықаралық Beijing Central Asia Buy and Drive жобасы бойынша 10-шы класс оқушыларына арналған іріктеу конкурсы өтті. Жоба әлеуметтік көшбасшылықты үйрететін тың жобаларды жүзеге асыруға бағытталған. Болашақ көшбасшыларды іріктеу Қазақстан, Қырғызстан, Пәкістан мен Нигерия елдерінде өтіп жатыр. Бүгін облысымыздан 110 оқушы бағын сынап көруде. Қарлығаш Үмітова әңгімелейді. Қазір цифрлық технологияның дамыған заманы. Заманына қарай ілесе отыру да заңдылық. Бүгінгі іс-шара соның дәлелі. Жиналған 110-ға жуық бала бүгін бағын сынауда. Жұлдыздары оңынан туып, сынақтан өтіп жатса, болашақта шетелдік жоғары оқу орындарына грант ұтып алуларына мүмкіндік алады. Бүгін бізде Begin at Buy and Drive деген іс-шара болып жатыр. Бұл 10-шы сынып оқушыларына арналған әлеуметтік көшбасшылыққа үйрететін бағдарлама. Бұл бағдарлама, яғни халықаралық InDrive деген компаниямен және Ақтөбе IT Hub-тың серіктестігімен өтіп жатыр. Білесіздер, бұл IT саласындағы, яғни ең үлкен ұйымдастырушылар. Біздің қандай мақсатымыз? Біздің мақсатымыз балаларды сол әлеуметтік көшбасшылыққа үйрету. Қазақстан бойынша 10 облысты қамтиды. Бұл бағдарлама тек қана Қазақстан ғана емес, халықаралық проект, себебі Қырғызстан, Нигерия, Пакистан сияқты елдерде де өтеді. Яғни бұл бағдарламада балаларды не күтеді? Ең бірінші іріктеу кезеңі. Біз қазір Ақтөбе облысы бойынша 110 адамды жинап, оларға, яғни воркшоп өткіземіз, әлеуметтік көшбасшылық деген не, қандай дағдылар керек, және тест болады. Begin at Central Asia by InDrive бағдарламасы ең үздіктерді іздейді. Бағын сынап жақсы нәтиже көрсеткендердің 60% тегін бір жылдық курсты алады. Әрі қарай білімдерін шыңдап, ақтық сынға түсетін болады. Оқушылар өздеріне берілген мүмкіндікті мүлт жібермеуге тырысамыз дейді. Иә, бағымды сынап көрейін дегенмін, себебі осы Begin at арқылы көптеген мүмкіндіктер ашылады. Мысалға, қазіргі таңда көшбасшылық қасиеттер өте керек деп ойлаймын. Себебі осы арқылы болашақта өз мамандығына жету және өз армандаған заттарына жету өте қолайлы болады. Мен жалпы Begin at бағдарламасына осы іріктеу турне қатысып отырмын. Және де Begin at бағдарлама осы болашақ Қазақстанның көшбасшыларын дайындайтын бағдарлама болатынына сенемін. Және де мен де осы бағдарламаға қатысқаныма қуаныштымын. Ұтып алсаң, ары қарай ойың қандай, жоспарың қандай, бір жылдық курсты оқисың ба, ары қарай жалғастырасың ба? Жалпы ұтып алсам, мен ЕНТ-ға осы дайындалып, жоғары бал алып, шетелге оқым келеді. Осы шетелден оқып келген соң Қазақстанға өзімнің үлесімді қосып, социальный проекттерімді ашқым келеді. Барлығы 10 ауданнан 10-шы класс оқушылары қатысады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, 10-шы сынып оқушылары бір жыл бойы уақытын бос өткізбей, 11-ші классқа барғанша шетелде білім алуға мүмкіндік иесі атануы мүмкін. Ұйымдастырушылар балаларды көшбасшылыққа үйретуді қазірден бастау керектігін айтады. Қазіргі балалар еркін, ойын қамықпай айталады, бұл қуантады. Шетелде білім алып ой өрісі кеңіп, түрлі жақсы жобаларды жүзеге асыратын болады дейді олар. Ер азамат болу, өз отбасына, өз еліне қорған болу. Мұны сіз үшін ешкім жасамайды. Қарулы күштер қатарына шақыру, бұл өзің ер азаматпын деп санау құқығын және жеріне деген сүйіспеншілігін дәлелдеу мүмкіндігі. Әскери қызмет, бұл сіздің міндетіңіз және төзімді әрі күшті болуға, жаңа дағдылар мен мамандықты алуға, өзіңіз болмаған жерге баруға, өзара көмектің құндылығын сезінуге, командада жұмыс істеуді үйренуге, кез келген кедергілерді жеңуге, не істей алатыныңызды түсінуде және неліктен сізді күту керектігін түсінуде сіздің мүмкіндігіңіз. Әскерде сіз төзімділік сынағынан өткен, сенімді, бәсекеге қабілетті ер азамат боласыз. Болашақта сенімді болғыңыз келе ме? Бір жылды отан қорғауға арнаңыз. Шақырту қағазын алдыңыз ба? Қоңырауға жауап беріңіз. Жеңіске жетуді үйреніңіз.
Таңға асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асқана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көрікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уалиханов көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Сіз жайғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300.